Бүгінде Шымкенттегі номері 6-шы емхана жанынан үздік тәжірибелік орталық ашылған. Мегаполиске Маңғыстау облысынан арнайы делегация келіп, медициналық орталықтың жұмысымен танысты. Тәжірибе алмасуға келген 30-ға жуық маман қалалық емхана жұмысындағы сәтті жобаларды Маңғыстауда қайталауды жоспарлап отыр. Өте көп ерекшеліктер, ол кіреберістен бастап қалай науқастарды, халықты қабылдау, қандай оларға көзқарас жаңағы келген кезде сұрақ қойып, қажеттілігін анықтап, бұл өте маңызды, өйткені ең бастысы бұнда халыққа мына медициналық ұйымның сенімділігін арттыру болып табылады. Шымкент қаласында орналасқан мына медициналық ұйымдардағы сәтті жобалармен танысып, сол жобаларды өзіміздің облысымызда трансфертін жүргізіп, сондай модельмен ашуды жоспарлап отырмыз. Сәуле Айдарқызы бұл емханада 10 жылдан бері тіркеуде тұрады. 72 жастағы зейнеткер мұндағы дәрігерлердің жұмысына дән риза. Өте жақсы, мен врачтарымда, қыздарымда, медбикелерімде барлығы. Бәрі уақытылы дәрімді алып, уақытылы стационарға жатамын дүниемдойға. Жақсы барлығы айналайын, бәрі өзіміздің қыздарымыздай, ұлдарымыздай. Рахмет бұларға. Үздік тәжірибелік орталықтың басты ерекшелігі әлеуметтік қызмет пен медициналық қызметтің біріктірілуі. Бүгінде жаңа деңгейге өткен емхана 11 жаңа жоба бойынша жұмыс істеп жатқандарын айтады. Бұрын біз тек пациентке мақсатталып жұмыс істесек, қазіргі уақытта біз соның жанұясы, отбасымен жұмыс істеп, бізде мультидисциплинарлы топтар дейміз. Сол топтарда дәрігер, терапевт дәрігер болсын, жалпы дәрігер болатын, жалпы практикалық дәрігер, социалдық қызметкер, психологиялық қызметкер, осының бәрі шоғырлана отырып, мультидисциплинарлы топ құрып, осындай көмек көрсетіп жатыр. Бұл өз нәтижесін көрсетіп жатыр. Мысалға келетін болсақ, осы емханаларымыздың емізген 6-шы емханында былтырмен салыстырғанда 4 айдағы арыз шағымдары 4 есе азайды десек болады. Атап өтсек, Шымкентте жалпы саны 4 емхана жанына үздік тәжірибелік орталық ашылған.